Қатты ұнапты. Мен соған өте қатты қуаныштымын. Ну, бірінші тамағым болғандықтан қалай қуанбайсың? Жарайды, барып бір телефоным да жоқ қой көретін. Жарайды, онда мен барып үй жинайын ба? Жоқ, ертең жинаймыз деді ғой. Так, давай мен барып гүлдеріме қарайын. Қай жаққа бара жатсың? Бөлмеме гүлдерге қарауға. Жүрші онда мен сенімен неха жүре тұршы. Жақсы. Не болып қалды? Жүр, жүр. Әке, қорқып кеттім ғой, не істейін деп жатыр анашым? Ой, уайымдама, істемейтін шығар енді. Қазір көреміз енді. Не болғанда да. Жарайды онда. Анау қыдыратын шығар, мен айттым ғой енді, білмеймін бірақ не істейтінін. Ау, анашым, сен киімдердің алдында жоқ деп едің ғой. Иә, иә, жоқтығын алып келуім керек. Ну, кішкене ғана киімдерім алып келдім. Иә, онда біз барып келейік те. Шын айтасыз ба? Иә, иә. Және сен телефоныңды не істейтін болдың? А, иә, телефон алуым керек. Онда соған жүріп кеттік. Ма, анашым, рахмет. Керемет жансыз. Мен сізді қатты-қатты жақсы көремін. Рахмет. Ей, болды, болды, қой құрсын. Жүр кеттік онда. Күнде бармаймыз ғой, шығып келейік. Рахмет сізге. Қатты қуанып тұрмын. Ұнағаннан кейін ба? Қатты қуанып тұрмын енді. Осы күнге де жеттім ау. Не кисем болады, андай киейін ба? Жоқ, қазір енді мені алып шығып жатқаннан кейін шамалы жабықтау, ұзын бір көйлек сияқты киейін, иә? Мынау болмайды, мынау мынау шляпа, шляпка киген жаман шығар. Так что бұл да болмайды. Үш-ақ киім бар мына қолымдағы еще үстіне. Осы болатын сияқты шамалы жабықтау. Так, киім бар ма бұда? Нормально ол бір киім жүре береді ғой. Мен шыдай алмаймын ғой, вот. Шамалы чемоданнан былай қояйын. Так, осылай ішінен киейін ба? Былай. Жоқ, жараспайды. Одан да осылай кете берейін. Мен дайынмын, мен де қазір дайындаламын. Ля-ля, ура! Не болды? Қатты қуаныштысың ғой. Иә, анашыммен бірге қазір шопиться етуге барамын, шопинг жасаймын және маған телефон аламыз. А, жақсы, жақсы. А, неге қандай ақша алдың телефонға? Ой, мен мамам ана салып кеткен сол жаққа. Кейін айтамын ғой қандай телефон алғанымды. Жақсы, жақсы. Жақсы қыдырып қайт келін. Рахмет сізге де. Бір келін қуанып қалды ау. Мынаны ашайын. Так. Ей, шал бергеш. Ау, келші бол. Ау, ау, не болды? Қатты қуаныштысың ғой. Иә, сол келме. Ау, алып берші, құрсын, бойым жетпейді ғой. Ой, алып берейін. Мынау ма? Иә. Мә. Ки. Ой, міне. Вот, мына әдемі болды. Вот, мынау. Маған да киім алу керек қайтпақшы. Ақша берейін. Ой, иә, береміз. Мен киініп алайыншы жатпақшы, мына киімімді. Ей, бұны емес, бұны шоқаға барғанда киермін. Жақсы. Саған киім керек емес па? Ей, сен неғып келсің бірақ? Қойшы бір. Бірақ көңіл күйім ұмытпашы. Жарайды, құрсын, көңіл күйім ұмытпашы дейді ғой. Иә, иә, кеттік. Келін, дайынсың ба? Қуана, қуана дайынмын. Кеттік онда. Давай, қазір қос қалмай жүрмеңдер. Иә, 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 аламыз да. Күшті барып келіңіздер. Иә, иә. Ту, қатты қуаныштымын. Кеттік, анашым. Кеттік, кеттік. О, міне келдік. Иә, иә, келдік. Ал бірінші не істейміз? Бірінші киім алайық та. Иә, иә, жүр. Иә, жүріңіз. Так, мына есік жабайық. Кеттік. Сосын барып телефон алайық, иә, сөйтіп қарайық. Иә, иә. Так, выбор көп екен, ә? Иә, бұл жақта выборлар көп. Мен енді бірінші рет келіп тұрған екен, білмеймін. Иә, иә, сен білмейсің ғой. Мен осы жаққа екінші рет келуім, келіп күлмеймін ғой енді. Мен мына базар, сонда ескі базарға барамын ғой. А, жақсы. Кел онда не аламыз? А, маған андай бір бұрындары мынандай ашық-шашық киінетінмін. Енді қазір келін болғандықтан шамалы жабықтау киім алайын ба? Әрине, ал андай нелер алмай ақ қойшы, андай керек емес құрсын, андай әдемі күшті нелер бар екен ғой. Иә, иә, қазір киіп көремін ғой. Иә, осыны ұстап көр, сосын не киіп көресің? Және де Мынау көйлек жараса ма екен? Қазір осыны да көрейін. Иә, иә, мынаны алып көр, иә, соларды алып көрші, сол екеуін көрші, бұнша ақша жете ма? Ой, маған осы карточкаға салып берген, уайымдамаңыз, бұрыннан бері бар. А, бар ғой, иә? Иә, иә, мынандай да бар. Мындай келе ме екен маған? Қазір бұны да киіп көрейін, иә. Келмесе, ну, істей саламын. Мынаны да алып көрейін. Мынау да әдемі екен. Аха. Қалғандары. Так, айтпақшы, Жандосқа тағы бір киім алып берейінші. Иә, иә, алып бер, не алып бересің? Білмеймін енді, ол үйде бір жеңіл киім ба, толстовка ма, осыны алып берейінші оған. Жарайды, алып бере ғой. Жақсы, онда кеттік. Иә, киіп көрсем, мен осы жерде сені күтіп отырам. Аха, әкеліңіз. Мә, ұста. Мә, анашым, осылай болды. Шамалы мойның жабық тұра ма? Иә, иә, сондай сияқты. Басқасын көрші. Міне, анашым, осы. Ну, жақсы былай келеді, бірақ тағы да көрші енді. Негізі нормально жақсы екен. Міне, анашым, шамалы көрініп тұрады екен. Иә, иә, бірақ әдемірек. Иә, көрші енді, тағы да басқалар бар ма екен? Немесе бір, тағы басқа көрші. Жарайды, мен алып келейін онда. Қандай бар екен, анашым? Бірақ оны үйде кие алмайсың ғой. А, иә, айтпақшы. Үйде жақсы бір, жеңіл киім болса, мынандай ше? Жоқ, анау слишком андай походтарға арналған, мынау художниктерге арналған ғой. Жақсы, онда бір шамалы. Мен басқасын алайын енді, иә? Қайсысын алайық енді? Мынаны ала берейік та. Иә, соны ал, болды. Біреуін ғана аламыз ба? Иә, біреуін ала берейік, өйткені келесіде алармыз өзіміз, иә, Жанат екеуміз. Иә, иә, аларсыңдар. Міне, анашым, мына екеуін алмай ақ қояйық та, мынау Жандостың киімімен, осыны ала берейік. Иә, иә, онда алайық, әкел. Мынаны ұстайын. Так, корзинаны ұстайын. Киім емес, корзина. Жүр, кеттік онда. Иә, иә, кеттік. Жақта адам қақты. А, қазір басқа жақта шығар. А, міне келе жатырмын, күте тұрыңыздар. А, иә, сіз ба? Иә, иә, біз. Мына киімді алайын деп едік. Так, аха, жық, тік, аха. Аха, болды. Қазір сізге пакеточныйға салып беремін, екеуін де. Айтпақшы, сізде мынандай киім бар екен. Ойбу, мама, ұмытып кетіппіз, аламыз ба? Иә, иә, көрейікші, әдемі, былай-былай көрейікші. Әдемі, онда ала берейік. Жақсы, онда осыны да қосып беріңіз. Осы үш киім. Аха, аналарды не істейін? Бұларды тастап, іліп кете беріңіз. Мама, мен алып алайын, сіз ана төлей беріңізші, иә? Иә, иә, төлей беремін ғой. Жақсы. И біз кел, маған киім алмадық қой. Қас, алармыз. Иә, иә, қас. Чик, болды ма? Иә, жақсы, оплата төленді. Онда мен сізге осыған салып берейін. Әкелші, өзім салайын. Сендер дұрыс бүктемейсіңдер. Мен қазір бұны жүремін тағы. Бүктей алмай. Аха, қазір ана жерге қойып кете беріңіз. Жақсы, пап, жақсы, тілектеспін. Иә, иә. Әже, анашым, ау. Тағы бірдеңе айтайын деп едім. Сіз көз, мынандай алмайсыз ба? Очкилер. А, иә, алуым керек еді. Мынауыңыздың тозығы тозды ғой. Уже жаман болып кетіп бара жатыр. Иә, иә. Сіздің зрениеңіз қандай сонда? Менің зрением нашар ғой, сондықтан келгенмін ғой. А, онда емес, күте тұрайын, сіз барыңыз. Сәлеметсіз бе? Ойбай, мынау кім? Мама, ол андай, сондай істейтін ғой. Сәлеметсіз бе? Мына жерге отырыңыз. Сіздің қазір көзіңізді көреміз. Очкиін шешіңіз. Ұстай тұрайын, мына жерге қоя тұрайын. Так. Так, төбеге көтерейін. Так. Болды, сіздің көзіңіз жаман болып жатыр. Сіз бізден очки алмадыңыз ау деймін, иә? Иә, иә, сендерден алған жоқпын. Онда сізге біз өзіміздің очки береміз, өйткені біздің очкилер тек көзі жақсы көргізеді. 100% көргізеді. Мынау олар сияқты дәу емес, өте ыңғайлы. Қандай таңдайсыз? Қағаз киіп көрейін, күте тұр. Мынау әдемі екен, иә? Қарашы, келін. Иә, иә, сізге құйып қойғандай. Осыны көрейін. Және нелер бар? Бұл жерде бұлар неға тиіспей қойыңыз? Ой, ештеңе жоқ па? Жоқ, бұлар, андай істейтін зат қой. Мынау ше, дәл соның розовый түрі. Ей, маған розовый ұнамайды. Так, ей, ладно, осыны алайық. Иә, иә, онда қазір киіп кете беріңіз. Оплата төлейсіз ба? Мен төлеймін. Ай, келін, рахмет саған. Төленді. Енді ана очкиіңізді тастап кете беріңіз. Біз оны өңдеп, тағы да келіп алып кетсеңіз болады. Рахмет. Мә, мама, отыра тұрайық, шаршап кеттім ғой. Иә, иә, мә, мынау қатты күшті көрсетеді ғой. Иә, анашым, одан да мен мороженое алып келейін, сіз күте тұрыңызшы. Иә, иә, қандай мороженое жейсіз? Мына жерде мороженое бар екен. Стаканчикпен қандайын алайын сізге? И ана маған ше, розовый түрін алшы. Розовый ұнайды. Розовый түрін? Аха, қас. Былай алайын да. Міне, посыпкасын қандай қылайын? Ананы қылсай. Қас. Болды, міне. Так. Мәңіз, анашым. Ой, рахмет. Мына жақта толып қалыпты ғой, бұларды не істейді енді? Құрсын, толып қалыпты бұл жақта. Обал қылады ғой, барып мусорға лақтыра салайыншы. Бәрі бұлар шіріп кетті, бұны ешкім алмайды. А, істе ма? Иә, иә, сондай ғой. Мороженое алайын да мен де. Алсай өзіне. Так, қандай алсам болады, мынандай алайын. Сосын мындай алайын. Иә, осындай алайын. Мына осылай жеймін. Ей, болды, керек емес. Так, оплатить счетты. Екі бір рет еттім, екінші рет болды. Осы болады. Иә, иә, жеп алайық енді. Ням-ням. Тәтті екен енді, не істейміз? Жүріңіз, мына жақта мен сізді аралатайын. Мына жақта бар ғой. Ой, қызым, әуре болмашы, болды, керек емес. Иә, иә, істейік. Ол маңызды сізге. Не істейміз бұл жерде? Қазір біздің бетімізді істеп, солай-солай істеп береді. А? Иә, иә, кел, отырыңызсаңызшы. Мына жаққа отыра тұрыңыз, өздері сізді отырғызады. А, жақсы. Мен естідім, ә, сіз ба? Мен, иә, уақытшағамын, қазір басқа жаққа кетіп қалды да. А, жақсы, біз онда істейік, иә. Мынаны киіп алыңыздар. Аха, ана ұл кетіп қалды, күте тұрыңыз, ана ұл кетіп қалсын, киінбей. Аха, кете тұрасыз ба? Иә, иә. Киініп алыңыздар, міне сіздерге тағы екінші полотенцені берейін сізге. Ол не үшін, қызым ау? А, сондай ғой, анашым. Ол уайымдамаңыз, ол сондай. Шешіндіріп тастамасын бізді. Жоқ, жоқ, ондай емес. Келін, покупкаларын мына жаққа қойыңыздар. Аха. Мына жаққа жатыңыздар. Анашым, жатыңыз. Ойбай, мынаның судың күштісін ай. Иә, иә, ол күшті. Қазір мен сіздерге әдемілеп уход жасаймын, солай істеймін. Лак десеңіз, лакпен солай істеп беремін. Мына беттеріңізге тағып алыңыздар. Мынау не бәле тағы? Сіз шешіңізші, өйткені сізге мешітеді. Ойбай, мына кайфына күшті ғой. Иә, иә, сіздерге су құйып берейін. Рахаттанып отырыңыздар. Ей, келін, мына жер күшті екен ғой, ә? Иә, анашым, бұл жер көп сөйлей бермеңіз, өйткені қазір маска түсіп қалады бетіңізден. А, көп сөйлемей ма? Иә, иә. Ал мен одан шайын сіздерге массаж жасаймын. Сізден бастайын, иә? Қазір шашымды шешкеннен кейін істейсіз ба? Онда беттеріңізге істей берейін сіздерге. Қазір, так, сізге жарайсыз. Осыны сізге бүгін жасыл уходты дайындайын, иә? Вот, болды осылай. Енді келесі маникюр керек па? Иә, иә. Маникюр керек. Онда істеп берейін сізге. Болды, істеп болдым. Бір сағаттан